Баршаңызға сәлем, қымбатты менің оқырмандарым және арнамның қонақтары. Арнаға қош келдіңіздер. Мен бүгін осындай салат жасайын деп жатырмын. Егер қызықтырса менімен бірге аяғына дейін болыңыздар. Егер арнаға тіркелмесеңіз, арнаға тіркеліп алсаңыз деген өтінішім бар. Ол үшін мен осындай қиярлар кішкене базардан алғанда уже босаңқырап, тұрыңқырап қалған қиярлар екен. Мен оны шалымды жұмсай бердім, қияр келіп дұрыс таңдай алмаған екен. Сол бір-екі қиярдан салат жасадық. Содан кейін оны мен енді осындай салат жасап пайдаға асырып тастайын деп жатырмын. Жақсылап тұрып жуып алдым. 1 килодан кішкене артықтау екен. Енді мен бұл салатты күнделікті жеп қою үшін жасап жатырмын. Жаңағы әдейі пайдадан қалмасын деп. Бұл енді тоңазытқышта тұрып өзіне өзі кей уақытта босап кетеді, сосын лақтырып тастауға тура келеді. Сондықтан пайдаға асырып тастайын деп жатырмын. Өте керемет салат шығады. Қиярды жақсылап жуып алдым, және осындай өте жұқа емес, жаңағы өте қалыңдай емес, орташа қылып турап алдым, және болгар бұрышын да турап алып жатырмын. 1-2 болгар бұрышын алдым. Бұл енді күнделікті жеп қоятын тағам болғандықтан мен енді мынандай алдым деп өлшеп жатырғаным жоқ. Менің қиярым 1 килодан сәл асты. Оған 1,5 килодай помидор алып жатырмын. Және 1 пияз алып жатырмын. Оны да қақ бөліп, өте жұқалап жатқан жоқпын. Осындай қылып турап алдым. Мен енді қиярымды, болгар бұрышын, пиязды бәрін осылай қылып турап алдым. Енді помидорды да уақыт бөлшектерге бөліп турап алған болатынмын. Енді оларды мен барлығын осындай миксердің көмегімен өткізіп алатын болам. Помидордың да бір кішкене босап пісіп кеткен сондайларды алып пайдаланып жатырмын. Оларды жақсылап тұрып жуып кептіріп алдым. Енді оны тездетіп осылай өткізіп алатын болам. Ет тартқыштан да өткізуге салып жатырмын. Міне помидорымызды өткізіп алдық. Енді табамызға 1 стақан өсімдік майын құйып алдым. Енді жаңа пиязымызды, жаңағы барлық көкөністерімізді қуырып алатын болам. Осылайша ешқандай тағамды исрап қылмай, уақыты өтіп бара жатса, осындай бір жақсы тағам жасап тастауға болады. Енді көкөністер олар көп ұзақ сақталмайды, кішкене уақыт өтіп бара жатса мыжырайып, босап кетіп жатады. Сол кезде осындай жақсы салаттар жасап алсаңыз, керемет бір тағам болып шыға келеді. Міне мен енді болгар бұрышында осылай қуырып алып, помидорымды бір қайнатып алатын болам. Кішкене 5-10 минут қайнатып алам помидорымды, кішкене қойылып алғанша. Менде помидор 1,5 килодай помидор салып жатырмын. Және 1-2 бас сарымсақ алдым. Енді олардың бәрін уақтап турап алатын боламыз. Сосын өзіңізде қандай дәмдеуіш бар, сондай дәмдеуіштерді сала беруіңізге болады. Мен осы сарымсақтың 3 басын алдым. Содан кейін өзімде бар дәмдеуіштерді алып жатырмын. Осы 3 бас сарымсақтан кейін мен 1 қасықтың ұшымен ғана қызыл бұрыш, ащы бұрыш алып жатырмын. Сондай-ақ қара бұрыштан кішкене одан көбірек алдым.
бір лавр жапырағынан алдым біразғандай, және бір қасық тұз алдым. Осы алған дәмдеуіштердің бәрі осы біздің жаңағы помидорымызбен бірге қайнайтын болады. Бір-екі кішкене қайнатып алғаннан кейін қиярымызды салатын боламыз. Міне қайнап жатқан помидорымыздың үстіне қиярымызды салдық. Енді бір 10 минуттай ғана қайнатам. Міне менің салатым әзір. Осындай керемет салат шықты. Дәмі, иісі керім бұрқырап шықты. Енді бұл салатымызды мен шай әзірлегенге дейін салып қойып жатырмын. Суып тұрсын деп. Қазір бұны жақсылап жейтін боламыз. Қоп қою помидоры сондай әдемі болып шықты. Мен осындай укроппен просто бір жаңа әдемілеп жатырмын. Негізінде петрушка бірдемелермен де әдемілеп қоюға болады. Сонда менде осындай әдемі салат шықты. Және бетіне кішкене укроп сеуіп жіберіп жатырмын. Әдемілік үшін. Міне құрметті менің оқырмандарым, осымен мен өзім бейнемді аяқтаймын. Егер сіздер пайдалы деп есептесеңіз, лайк қойыңыз, пікір жазыңыз, арнаға тіркеліңіз. Келесіде тағы да жақсы видеолармен бөлісетін боламын. Сау болыңыздар.